күлпаш негізі ол бір емес, өзі жаңа бірнеше әйелдің жиынтығынан құралған образ. Мысалы, бір әйелдің жаңағы аңқаулығы, бір әйелдің пысықтығы, бір әйелдің жаңағы шустырылығы әрқайсынан алып солай жасалған образ. Одан кейін оның халыққа жақын болғаны, мен ойлаймын, ол өзі халықтың арасындағы образ болғандықтан, ол тура сол халықтармен бірге жаңағы ауылдың әйелі, халықтың сөзін сөйлейтін адам, содан кейін жаңағы бай емес, енді қарапайым халық бай болып, машина мініп, ақша көрсетіп жүрген кейіпкерлерді онша ұнатпауы мүмкін, ал өзімнің өз сияқты ортаңғыл, жаңағы күнделікті күйдің тіршілікпен, кредитпен жүрген адамдар, образдарда халық өте өзіне жақын тартып тұрады. Сондықтан күлпаш сондай образдың бірі. Оны түсірудегі мақсат, жалпы оны түсірер кезде, осы сериал қып түсірер кезде, бірінші мақсат, менің мақсатым, идея енді өзімдікі болғандықтан, бірінші менің мақсатым, саясатқа да араласқым келмеді. Сосында қоғамдағы келеңсіз заттарға да араласқым келмеді. Ештеңе араласқым келмеді. Жай бір сағат болсын, отбасымен отырып, бала шағасымен отырып, бір сағатқа болсын жаңа кішкене проблемасын ұмытып, кредитін кішкене ұмыта тұрып, жай көңіл көтеру үшін, зұлымдық емес, көп нәрсені ауылда аңғал адамдардың барлығын, адал адам болуға болатынын көрсету үшін сондай ойланып табылды. Мақсатымыз сол болды. Қазір енді шын айтқанда не түсірілсе де әйтеуір проблеманы қозғап жатамыз ғой. Осы жолы проблеманы қозғамай тек бір көңіл көтеруге арналсыншы деп жасалынған дүние. Одан кейін көбінесе халықтан қандай жаңа жалобы түсіп, көп нәрсені бала шағамызбен отырып көре алмаймыз дейді. Оны мен түсінемін, өйткені менің де бала шағам бар. Сондықтан мен ол ата аналарды өте қатты түсінемін. Сондықтан зың-зың күлпашты көргенде ешқандай бала шағасын шыға тұр, немесе көзімді жұма тұр деген нәрсе жоқ. Ол сценарий де болсын. Сосын бізде жаңағы, енді былайша айтқанда бар ғой, енді анай сөздер қолданған жоқпыз дегенмен де қазақтың несі де бар ғой. Жалпы бізде ренжіп жатады, ұялатын нәрсе, анай нәрсені көп көрсетеді деп. Зың-зың күлпашта да бар, енді оны көрсету үшін жұмсақ апаруға да болады негізі. Мысалға, зың-зың күлпаштың арасында бір сериясында бар, әйел кеп түнде күйеуін оятатын, ол негізі қызын ұрлап кетіп оятып отыр, тұр-тұр-тұр деп. Сол кезде күйеуін ояна салып, кел жан, кел жан дегенде, жоқ оған емес, қызым жоқ дейді. Ол мысалға, былайша айтқанда енді ол да енді эротикаға жатады, бірақ енді бізде ол жеңіл, оны эротика мен порнографияның айырмашылығы бар ғой. Сондықтан оны жеңіл, кішкентай балдармен көріп отырсаң, оны ол сөзді мысалы үлкендер түсінгенмен кішкентайлар түсінбеу керек те, солай жеткізуге болады деп ойлаймын. Сондықтан ара-арасында енді ондай кезеңдер бар, ал бірақ көбінесе оқиғадан құрауға тырыстық. Зың-зың күлпашты оқиға болса әр сериясында жаңа қызықты бір тек әңгіме емес, сонымен қатар бір қақтығыстар болып тұрса деген мақсатпен. Құдай қаласа енді келесі сезонда сол оқиғаларға аса тағы да мән бергіміз келіп отыр. Одан да қызықтырақ қылып, бәлкім фантазиямызға да еріп беріп, кішкене сондай бір оқиғасын тағы да қақтығыстарды көбейтіп, сосын одан кейін кейіпкерлерді кішкене қосып көбейтіп, екінші сезонда жаңағы алдыңғы болған зың-зың күлпашты мейлінше тағы да бір насыщенный етуі ойынды. Сондай насыщенный бір оқиғаға толы кейіпкерлеріміз, жаңа-жаңа кейіпкерлер. Мысалға бізде, құдайға шүкір, қазақтың сатирада, әзілде жалпы әртістер, актер, актрисалар көп қой. Біз алдында соны ұстанғанбыз, енді әр сериясында әйтеуір бір актерді әкеліп ойнатып, бұл жолында да сол үрдісті жалғастырып, мейінше жаңа актерларды, жаңа актрисаларды алып келіп. Одан кейін бізде көбінесе қырғыз елі, Өзбекстан көп бізге ұсыныстар тастайды, өздерінің ойларын айтып жатады. Сондықтан енді
біз енді Қазақстан ұлтаралық өте мемлекетпіз ғой, енді сондықтан олардың да, Қазақстанның да, Өзбекстанның да сондай сатир актерларын, ой, Қырғызстанның, Қазақстанның сатир актерларынан да кішкене қоссақ деп едік. Жалпы достық үшін негізі түсірілім кезінде көптеген қызықтар болып тұрады, енді оны кейде түсіріп жатамыз, кейде түсіріп үлгере алмай қалып жатамыз. Бұл жолда да жаңа бір тауға біз шықтық, Батапат жаққа бардық, сарқырама жаққа да. Сол жақтарда да бір кешіріңіз, бұны не алмай ақ қояйын, бұл енді кішкене ыңғайсыздау жағдай, қызықтан гөрі ыңғайсызға жатады. Қандай бір енді ойымен болды. Біз мынау енді біз мұсылманбыз ғой. Қанша съемка жасағанмен әйтеуір мұсылмандық немізбен бірге жүреміз. Съемканы бастар күні өзімізше құран оқытып, қан шығарып, қой сойғызып, осы қойдың етін съемка кезінде пайдаланамыз ғой деп те арам ой болады ғой, сол тамақпен пайдаланамыз деп. Жаңағы сөйтіп бәріміз тамақ жасап жеп, қойды сойып, одан кейін жаңағы съемка деп бірінші күні ғой енді қызығып, анаған кеткенбіз, мынаған кеткенбіз. Сөйтіп съемкаға деп арнаған бір қойымыздың етін дән састып алдық. Сөйтіп ертеңіне етсіз тамақ жеп састып алып, негізі ол біздің де пейіліміз шығар, өзімізше пайда көргіміз келіп оны қойды негізі ырымдап сойғаннан кейін тарату керек еді ғой дейтін, біз соны өзімізше пайдаланайын деп едік. Оның бәрі итке бұйырды, енді састырып алдық. Келеңсіз жағдайлар болсын, қызықты жағдай болсын, енді түсірілім алаңында онша мұнша ұрыс керіс те болады, онша мұнша жаңағы махаббат ізінде болып қалады жастардың арасында, бір бірін ұнатып қалатындар, бір бірін жақсы көріп қалатындар бар. Бірақ енді мынау ең бастысы жаңағы Құдайға шүкір ол кездегі ұжым болсын, бәрі бір біріне ағалы інілдей болып өте бір сондай ұйымшылдық болды, бір бауырмалдық болды. Енді екінші сезон түсірілетін болса тағы сіздермен жұмыс істейміз деп кетті бәрі. Сондықтан енді ойлаймын, енді қатты бір қиын кезең болған жоқ деп соған қарағанда. Маған бізге шығып сөйлескенде осындай идеям бар еді, қазір ана жайлы сериалдар түсіріп жатыр, қыздар жайлы сериалдар жоқ екен, мен енді өзім қыздар командасында басқарып жүрміз, квнді жемпи деп жүреміз. Сондықтан жемпи жайлы бір, жемпидің жатақханасы жайлы бір сондай бір сериал түсірсек деп сценарий жазып жатырмыз деп хабарласты. Сценарийлермен таныстық, одан кейін кішкене қарындасымызға көмегіміз болсын деп Сардар бауырымыз екеуміз түсірісуге осында келдік. Өте мен бір ұнағаны жастар, бәрі жастар, әйтеуір идеялары көп, жалын бар, сені отырғызбайды. Ең бастысы енді отыра берсең ананы айтады, мынаны айтады, әйтеуір сонысына қуанамын. Өте күндіз демей түн демей жүгіріп жүріп жұмыс істеп қуанамын, действительно қуанамын, қуандым. Одан кейін қолымнан келгенше енді менде бір енді асып тасып жатқан ештеңем жоқ, дегенмен енді қолымыздан келгенше көмектесіп жатырмыз. Сериал енді жастардың ұғымында, жастардың көзқарасында өте заманауи деп ойлаймын. Ал енді менен үлкен менің замандастарыма бұл әзіл қатты түсінбеуі мүмкін, бірақ енді біз жалғыз жастарды ойлауымыз керек, оларға да әзіл болу керек. Сондықтан бұл сериалдың бағытын, бұл сериалдың қыздарға деген үлгісі, жастарға деген үлгісі бар деп ойлаймын, бір мағынасы бар деп ойлаймын. Содан кейін енді әрине әзілсіз болмайды, әзілі де бар деп ойлаймын. Енді жаңа айтып кеткендей біздің әзілдерге келмейді, дегенмен енді әзіл, иә, өз көрермендері бар әзіл. Құрметті көрермен, әсіресе күлпәшті күтіп жүрген, күлпәштің әзілдерін сағынып жүрген көрермендер, Құдай қаласа зың-зың күлпәштің тағы да бір сезоны жарық көреді жақында 7-ші арнадан. Құлақ салып көз тігіп жүріңіздер. Мынау ойбай күлпәштің сақал шығып кетіпті ғой, қандай күлпәш болады деп ойламаңыздар. Сіздер күткен, сіздер әзілін күткен, сіздер сағынып отқан күлпәш сол күйінде сақалсыз алдарыңызға барады, уайымдамаңыздар. Сондықтан күтіңіздер, көріңіздер,
жетінші арнадан алыстамаңыздар.